Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 4-ші сынып әдебиет пәнінен 56-шы сабақ жұмбаққа толы әлем тақырыбын өтетін боламыз. Олай болса сабағымызды бастайық. Дәлелде, ретін көрсет. Балалар, бірінші күннің шығуы болады, одан кейін күннің батуы болады, иә? Таңның ағаруы, таңның білінуі, одан барып күннің көтерілуі. Толғанай, жартай, туғанай, бұлт, жаңбыр болады, одан кейін барып шалшық болады, иә? Өзің осыған ұқсас бір тапсырма құра дейді. Қар жауады, қар ериді. Күн суытады, құстар ұшып келеді, одан кейін күн суытады, содан кейін құстар қайтадан ұшып кетеді, иә балалар? Түсініп оқы, ғажап қой аспан әлемі. Аспан түбі көкпеңбек, беті ақшыл мұнарлы, жұлдыз тұнау көктен кеп, сығалауым тым әрі. Күнсіз шөп те көктемес, аспан оның тұрағы, күнсіз еңбек еткен еш күн әлемнің шырағы. Ай, күннен алар жарықты, бірақ күндіз көрінбес, түн мұхитын жарық қып, жүзуден еш ерінбес. Шолпан, таң қылаңды да туады, Зухра оның бір аты, қараңғыны қуады, сөйту оның мұраты. Құс жолы, аспан бетін шаңдатып, бәйге шауып өткендей, не кеменің таңғасық ізі қалып кеткендей. Үркер, топтан бөлек тұрғасың, тұла бойын нұр кернеп, көріп бөлек тұлғасын атаған жұрт үркер деп. Өлеңдердің авторы Құлкерім Елемес. Олай болса балалар, келесі бізге берілген тапсырма болша. 3-ші тапсырма. Оқып жоғарыдағы қай өлеңнің 2-ші шумағы болуы мүмкін екенін дәлелде. Көкте жүзген қалайы секілді ақ табақ бір, жұлдыздардың талайы қоршап алып қарап тұр. Бұл өлең балалар ай өлеңінің жалғасы болуы әбден мүмкін, себебі бұл жерде ақ табақ және де жұлдыздардың талайы қоршап алып қарап тұр. Яғни айды жұлдыздар қоршап алып тұр дейді. Сондықтан да бұл өлең ай өлеңінің жалғасы. Өлеңдегі қалайы деген сөз ол металл. 4-ші тапсырма. Құс жолының бейнесін ақын қай тәсіл арқылы суреттеген? Құс жолы, аспан бетін шамдатып, бәйге шауып өткендей, не кеменің таңғасық ізі қалып кеткендей. Бұл өлеңде ақын құс жолын бейнелеу өнері арқылы сипаттап отыр екен, балалар? 5-ші тапсырма. Ай мен күнге қандай теңеу айтар едің? Ай дөңгелек, ақ табақ, шар секілді. Күн алтындай жарқыраған сақина пішінді сары алтын. Айдай аппақ, күндей көркем деген теңеу айтсақ болады екен. Құрастыр. 6-шы тапсырма. Құс жолын, жеті қарақшыны тақтаға сызып көрсетіңдер. Балалар, мінекей бізде құс жолы, жеті қарақшы осылай көрсетіледі екен. Жеті қарақшыны мінекей осылай сызады, ал құс жолы дегеніміз міне осылай. Құс жолы немесе бас әріппен галактика. Құрамына күн жүйесі және көптеген жұлдыздар енетін алып аумақты спиралды галактика. Ол шамамен 200 миллиард жұлдыздан, сондай-ақ жұлдыз шоғыры мен табынан газ бен тозаң тұмандықтарынан және жұлдыз аралық кеңістікке таралған жеке атомдар мен түйіршіктерден құралады екен. 7-ші тапсырма. Жұмбақтарды шеш. Жұмбақтың шешуін қалай білдің? Санымыз қанша білмейміз, түнімен көз ілмейміз. Қанатсыз құс маңып барады, көзінен жас тамып барады. 1-ші жұмбақтың жауабы жұлдыз, 2-ші жұмбақтың жауабы бұлт екен. Түсініп оқы.
планетарий. Ашық күндері тал түсте жұлдызды аспанда көргілерің келе ме? Ендеше планетарийға барыңдар. Жұлдызды аспанның тәулік бойына қалай өзгеріп тұрғанын 4-ақ минуттың ішінде көріп, жұлдыздар мен ғаламшарлардың шапшаң қозғалысын бақылай аласыңдар. Мұнда біздің ғаламшарымызды көмкеріп тұрған аспанның күн мен түннің кез келген уақытындағы қалпын, поляр шұғыласын, кометаны, құйрықты жұлдызды, яғни тамашалауға ғарышкерменен қалай ұшқанын көруге болады. Осы жерде баяндамашының ғаламшарлар күн жүйесі жайында, табиғат құбылыстары мен ғарышты игеру жөніндегі қызықты әңгімелерін тыңдау бір ғанибет. Планетарий қызық дәрістер оқылатын орын, ал оның осылай аталу себебі ондағы ең ғажайып дүние планетарий аппаратына байланысты. Соның көмегі арқылы жұлдызды аспан әлемі көрсетіледі. Мәтін «Ол кім? Бұл не?» кітабынан алынған. 8-ші тапсырма. Мәтін бойынша сұрақтар құрап жазыңдар. Планетарий не? Планетарийда нені тамашалайды? Мінекей осындай сұрақтар қоюларыңызға болады екен. Қорытындыла. 9-ші тапсырма. Өзің білетін аспан денелерін ата. Біз білетін аспан денелері ай, күн, жұлдыз, тағы да басқа, иә? Үй тапсырмасы. Аспан денелері туралы ертегі құра, немесе өзің оқыған ертегіні әңгімелеуге дайындал. Балалар, мінекей біз мынандай ертегі құрдық. Ертеде ай мен күн бір-біріне ғашық болыпты, бірақ екеуіне бір болу бұйырмапты. Ай қайғырып, өмір бақи бірде азып, бірде толып күнді ойлаумен өтіпті. Қатты ғашық болған ай содан түнеріп, көз жастарын жұлдыз қылып жаратыпты. Айдың бар жылуы мен жарығы содан азайған екен. Содан бері аспанда жұлдыз көп болса, ертеңгі күн жылы болады деп болжайды. Бұл күннің айға деген махаббаты. Мінекей балалар, ертегіні осылайша құрап қойдық. Олай болса, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.